Күн тәртібінде жалақы мен үстемақы, әлеуметтік аударымдардың уақытылы төленбеу фактілері қаралды. Әр бағыт егжей-тегжейлі талқылауды және нақты шешімдерді қажет етті. Облыста әлеуметтік төлемдерді кешіктіруге жол берген 85 жұмыс беруші жауапкершілікке тартылды. Нәтижесінде 142 миллион теңге әлеуметтік төлемдердің берешегі өтелді. Бүгінгі таңда мамандар Бурабай ауданындағы жағдайға алаңдаушылық білдіріп отыр. Бурабайский мотивирует тем, что ситуация в регионе стабильная. Бурабай ауданында жағдай тұрақты, әрі жалақыдан ешқандай кешіктірулер тіркелмеді. Бірақ әлеуметтік төлем бойынша қарыз көлем артып келеді. Бүгін қарыз сомасы 15 миллион 600 мың теңге болды. Облыстық еңбек инспекциясы басқармасы жүргізген тексерістер еңбек ақы мен үстемақыны төлемеу фактілерінің жиілегенін көрсетті. Нәтижесінде 67 заңды тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жыл басынан бері облыстың 67 кәсіпорын тексеру барысында 294 қызметкер алдында 83,5 миллион теңге жалақы бойынша берешек анықталды. Берешек толығымен өтелді. Кәсіпорын басшыларына ұйғарымдар беріліп, 6,8 миллион айыппұл салынды. Я думаю, что это первый шаг поднятия на столь высокий уровень. Мұндай мәселелерді жоғарыда көтеріп, мән беру оң серпін береді деп ойлаймын. Кәсіподақтар жұмыс істейтін мекемелерді жалақы және әлеуметтік аударымдар бойынша берешектер жоқ екенін атап өткен жөн. Жиын соңында облыс әкімі Ермек Маржықпаев ведомствоаралық жұмысты ретке келтіруді, жалақы мен әлеуметтік төлемдер берешегін азайту бойынша шаралар қабылдауды тапсырды. Әсіресе аудандарда бақылауды күшейту керек деді. Айсәуле Сезбек, Аслан Абуталипов, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.